Қайырлы күн, құрметті көрермендер! Бүгін сіздерді Қазыслам порталында жарияланған жаңа материалдардың мазмұнын мен таныстырамын. Қазіргі қазақтың тойы ысыраптың ауылына айналып барады. Той жасағаннан кейін екі тарапта қарызға батады. Осы мәселе жайлы сейсенбі күні тілшіміз Руслан Бегеннің салт-дәстүрді зерттеп, ұрпаққа насихаттап жүрген тарих ғылымдарының докторы профессор Жамбыл Артықбаевпен сұхбаты жарияланды. Негізі дәстүрлі қазақ тойы ысырапсыз өтетін. 19-шы ғасырдың ортасындағы деректерге көз жүгіртсек, Абайдың Ділдаға үйленгені Абай жолында жақсы суреттелген. Ешқандай да ысырап жоқ. Екі жақтан сол тойға қатысып жүрген барлық адамды қосып санасаң, 100-ге де жетпейді. Және сол тойға қатысып жүрген әрбір жан белгілі бір қызмет атқарады. Біреуі өлең айтса, екіншісі той басқарады. Ал енді біреуі құда тартысқа қатысады деген секілді. Ұлыңыз болса, оның үйін, қызыңыз болса, оның жасау жабдығын дайындау қажет. Ешкім несие алып, той жаса деп айтпайды. Сондықтан да ешкімді ешқайда да шақырмай-ақ, жақын ағайындардың ортасында 100 адамнан асырмай, тойдың ырымын ғана жасап отырған жөн деп ойлаймын. Бүгінде жаратушымыз Құдай Тағаланы Аллах немесе Алла деп айтуға қатысты қызу пікірталастар болып жатады. Дұрысында қалай айтылуы керек? Бұл туралы тілшіміз Балжан Әуесханқызы филология ғылымдарының докторы, профессор, қазақ лексикасының терминдеуін зерттеген Шерубай Құрманұлымен сұхбаттасты. Қазақ осы уақытқа дейін ұлы жаратушыны Алла деп келді. Тілімізде Алла деп келетін тіркестер мен тілек мәнді сөйлемдер өте көп. Алла жар болсын, бір Аллаға сыйынып, Алладан тілек тілеңіз, Алланың жазуы деп жалғасып кете береді. Биыл 175 жылдық мерейтойын ел болып атап өтіп отырған ұлы Абай да Алланың өзі де рас, сөзі де рас демеп пе еді? Енді тілдегі қолданысы әбден орнығып, санаға сіңіп кеткен сөзді Аллах деп өзгертуді өз басым дұрыс деп ойламаймын. Шет тілінің сөздерін ана тілімізге икемдеп алу мен түп нұсқадағыдай етіп айтуға, жазуға тырысу баяғыдан бар құбылыс. Аллах деп айтушылар осының екінші бағытын ұстанушылар. Сонымен қатар Қазыслам порталынан шугаринг жасауға бола ма? Діндегі татуировканың үкімі қандай? Исламда қайыршылыққа рұқсат берілген бе? Діндарлардың балаларына өз түсінік танымдарын таңғаны дұрыс па деген сұрақтарға жауап таба аласыздар. Назарларыңызға рахмет!